Алматыда жаңадан 11 спорт кешені бой көтеріп, мектептер жанындағы 33 спорт алаңы жаңарат. Қала әкімі жұмыс сапарымен Алмалы ауданын аралап, салынып жатқан әлеуметтік нысандардың құрылысын тексерді. Сонымен қатар ардагерлерге арналған емхананың ғимаратын жөндеу қарастырылуда. Толығырақ тілші тарқатады. Бұл Алмалы ауданында орналасқан ардагерлерге арналған қалалық емхананың ғимараты 10 жылдан бері жөндеу көрмепті. Емханаға жалпы 30 мыңнан астам адам тіркелген. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев мекеменің жай күйін көріп, нысанды сейсмикалық нығайту, күрделі жөндеуден өткізу мүмкіндігін қарастыруды тапсырды. Бұдан бөлек, білім беру саласындағы инфрақұрылым жақсы дамуда. Мәселен, балалар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру үшін нөмірі 128-ші мектеп аумағында көп функционалды спорт кешені салынып жатыр. Жоба мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясында қолға алынған. Жалпы қала бойынша барлығы 11 спорт кешені бой көтеріп, мектептер жанындағы 33 спорт алаңы жаңарады. 3 футбол алаңы, оның 2-і жабық, 1 волейбол, 1 баскетбол, 1 жүгіру алаңы іске қосылады деп ойлап отырмыз. Спорт алаңының тағы бір жақсы жақтары мына біздің мектебіміздегі көп балалар аналар, содан кейін аз қамтылған оқушылардың барлығына әртүрлі секцияларға тегін қатысады. Ал кітапты сүйіп оқитындар Мақатаев саябағына барып, көшпелі кітапхананың оқырманы бола алады. Қала әкіміне буккроссинг жобасы таныстырылды. Мұнда кез келген адам ұнаған оқулығын алып оқып, орнына өз кітабын қалдыра алады. Ауданда осы сияқты тағы 10 кітапхана ұйымдастыру жоспарланыпты. В этом году биыл «Жарқын жаз» жобасы қайта жанданып жатыр. Аудан әкімдігі кітаптар салып қоятын сөрелер ұйымдастырып берді. Қазір онда 3000-дай кітап бар. Әрі қарай мегаполис басшысы бұрынғы трамвай депосында жүріп жатқан құрылыс барысын көрді. Мұнда креативті жобалар іске асатын алаң жасалмақ. Бұдан бөлек Сейфуллин даңғылының бойындағы тұрғын үйлердің аулалары қайта қалыпқа келтіріледі. Барлық асфальт жабындысы, жаңағы ойын алаңдары, жаңадан ойын алаңдары құрылады. Мынау балалар ойнайтын инвентарлар, жаңа мафтар дейміз, мал архитектурный формы, олардың барлығы жаңадан ойлады. Бұл жерде одан кейін ауланы жарықтандыру жұмыстары жүргізіледі. Ал жеке инвестордың есебінен Мәуленов көшесі абаттандырылмақ. Сондай-ақ Төле би мен Варламов көшелерінің қиылысында жаңадан скейт-парк салынды. Бұл жұмыстар бюджетке қатысу жобасы аясында жүзеге асып отыр. Таңнан кешке дейін осы жерде уақыт өткіземіз. Жақында ғана ашылды, скейт-парк көңілімізден шықты. Түрлі түрік жасауға да орындар ыңғайлы. Бақытжан Сағынтаев Әуезов пен Әйтиев көшелерінің арасында орналасқан Аро саябағын көрді. Бюджетке қатысу жобасы аясында саябақ қайта жөнделіп жатыр. Мұнда иттерді серуендететін арнайы аймақ қарастырылыпты. Сонымен қатар Ахмет Байтұрсынұлы атындағы саябақты жөндеу жұмыстары аяқталып қалған. Мұнда асфальт жабындылары толық ауыстырылып, жарық бағандары да жаңарған. Назкен Еркін, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.